Жазушылар одағымен меморандумға отырған. Бұл алып елдің одағы да алып 20 мыңнан астам мүшелері бар. Сол 20 мың мүшенің ішіндегі ең мықтысының біреуі Моянды. Сол барғанымызда қонаққа шақырғанбыз. Біздің шақыруымызды қабыл алып ортамызға келіп отыр. Қош келдіңіз Моянды. Айтып отырмыз. Моян мырзаның қасында біздің Қытайдағы ең белгілі жазушымыздың бірі, Қытай мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстанның алаш сыйлығының лауреаты Акбар Мәжит те келіп отыр. Қош келдіңіз. Бұл кісілер кеше Қырғызстанға барып, Қырғызстанға Айтматов форумына Қытайдың жазушылар одағының басшысы бастаған делегация келді. Соның құрамында Моянда келіп, жалпы Ыстықкөлдің не екенін, қырғыз елінің кім екенін танып келе жатыр. Ал бізге аяғы бірінші рет Алматы қаласына тиіп отыр. Кеше сол Бішкектен келіп күтіп алғаннан кейін қонақ үйге барсақ, біздің бірнеше қыздарымыз кішкентай, сол Қытайдан келген қазақтар болу керек, Моянды қарсы алды. Кітабымен, суретімен кішкентай мектепте оқитын балдар. Соның өзі бұл кісіні қалай қазақтың қадірлейтінін біледі. Моянды қазақ біраз романдарын аударды. Соның бірі мына жерде Қазақстан жазушылар одағы аударған роман алдарыңызда тұр. Сонымен бірге ол кісінің бүкіл Нобель сыйлығын алғандағы лекциясынан бастап сөйлеген сөздері, интервьюлері мына екінші кітапта жарияланды. Бұның бәрі біз сол Моян деген керемет жазушыға біздің құрметіміз, ықыласымыз. Қазір сағат 2:50-де бұл қонақтар Астанаға ұшады. Сондықтан уақыт өте тығыз. Біз ең бірінші Қазақстанның бас университеті, Әл-Фараби атындағы ұлттық университетіміздің проректоры Бақытжан Омаровқа сөз береміз. Сосын ардайы әңгімемізді жалғастырамыз. Құрметті Моян мырза, құрметті Акбар Мәжит мырза, құрметті Мереке Әбдешұлы, қадірлі әріптестер, қадірлі қауым, құрметті студенттер. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті үшін әлемдік әдебиеттің көрнекті өкілі, Нобель сыйлығының лауреаты, белгілі Қытай жазушысы Моян мырзаны университет қабырғасында қарсы алу біз үшін үлкен мәртебе. Сіздің шығармашылығыңыз ұлттық әдебиет шеңберіне шығып, әлемдік рухани мәдениеттің маңызды бөлігіне айналды. Сіздің шығармаларыңызда қарапайым адамдардың тағдыры, тарихи жады, ұлттық болмыс, адам табиғаты мен уақыт тынысы терең көркемдікпен бейнеленді. Бүгінгі кездесудің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде өтуінің өзіндік мәні бар. Қазақ ұлттық университеті Қазақстанның жетекші оқу орындары ғана емес, сонымен қатар ғылым, білім, мәдениет, диалог пен рухани үндестік тоғысатын маңызды интеллектуалдық алаң. Сондай-ақ белгілі қоғам қайраткері әрі қаламгер Акбар Мәжит мырзаны және Қазақстан жазушылар одағының төрағасы Мереке Әбдешұлы Құлкеновті ерекше құрметтеп қарсы аламыз. Мереке Әбдешұлының Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінің түлегі болу үшін біз үшін айрықша мақтаныш. Оның шығармашылық жолы мен қоғамдық қызметі ұлттық мәдениетке, әдебиетке және рухани дамуға адал қызмет етудің жарқын үлгісі. Құрметті қонақтар, сіздердің бүгінгі сапарыңыз мәдени ғана емес, терең гуманитарлық мәнге ие. Бұл кездесу Қазақстан мен Қытай халықтарының арасындағы рухани және интеллектуалдық байланыстың мәдени жақындық пен өзара құрметтің айқын көрінісі деп білеміз. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті бүгінде әлемнің үздік университеттері қатарында. Университет зерттеу университеті ретінде ғылым мен инновацияны жүйелі түрде дамытып келеді. Қазіргі таңда Қазақ ұлттық университетінде 9 ғылыми зерттеу институты, 38 ғылыми орталық және
155 заманауи зертхана жұмыс істейді. Біз бұл ғылыми инфрақұрылымда тек технологиялық дамудың негізі ғана емес, сонымен қатар ғылыми және мәдени дипломатияның маңызды құралы ретінде қарастырамыз. Себебі қазіргі университет технология мен инновацияны ғана емес, гуманитарлық ойды, ұлттық мәдениетті, тілді, әдебиетті және рухани құндылықтарды да дамытуы тиіс. Осы тұрғыдан алғанда Әл-Фараби, Абай және Шығыстың ұлы ойшылдарының мұрасы ерекше маңызға ие. Олардың білім, ізгілік, қоғам, мәдениеттер үндестігі туралы идеялар бүгінгі заманда да өзектілігін жоғалтқан жоқ. Ғылым, білім, әдебиет пен мәдениет арқылы ғана біз бір-бірімізді тереңірек түсініп, елдер арасындағы сенімді нығайта аламыз. Бүгінде Қазақстан мен Қытай стратегиялық әріптестіктің жаңа кезеңіне қадам басып отыр. Бұл үдерісте білім, ғылым және мәдениет ұзақ мерзімді ынтымақтастықтың берік негізіне айналуда. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Қытай Халық Республикасының 94 жетекші университетімен және ұйымдармен, соның ішінде Пекин университеті, Цинхуа университеті сияқты беделді жоғары оқу орындарымен тығыз байланыс орнатқан. Бұл ынтымақтастық нақты нәтижелермен толығып келеді. Тек 2024-25 оқу жылында Қытай Халық Республикасының жоғары оқу орындарына Қазақ ұлттық университетінің 157 оқытушысы және 249 білім алушысы жіберілді. Бүгінде біздің университетте Қытайдан келген 2018 студент білім алуда, ал оқу үдерісіне Қытай Халық Республикасына шақырылған 44 профессор қатысуда. Сонымен қатар біз Қытайлық әріптестікпен бірлескен ғылыми инфрақұрылымды белсенді дамытып келеміз. Университетте мынадай маңызды жобалар жүзеге асырылуда. Экология және география институтымен бірлескен қашықтықтан зондтау зертханасы, Нанкин ғылым және технология университетімен бірлескен энергия сиымды нанотехнологиялар зертханасы, Солтүстік Батыс политехникалық университетімен бірлескен 5G коммуникациялық технологиялар зертханасы, Фараби хаб инновациялық кластер базасындағы Хуйбо роботикс робототехника орталығы. Бұл жобалар Қазақстан мен Қытай арасындағы ынтымақтастықтың білім мен ғылымды ғана емес, жаңа технологияларды, жасанды интеллектіні, робототехниканы, цифрландыруды және тұрақты дамуды қамтитынын көрсетеді. Сонымен бірге біз технологиялық прогресс, гуманитарлық білім мен мәдениетпен және әдебиетпен тығыз байланысты даму керек деп санаймыз. Өйткені әдебиет пен өнер қоғамның рухани келбетін сақтап, қарқынды өзгерістер дәуірінде адамгершілік өлшемін жоғалтпауға көмектеседі. Осы тұрғыдан алғанда, Ноян мырзаның дәуір және әдебиет тақырыбындағы бүгінгі дәрісі оқытушыларымыз, зерттеушілеріміз және студенттеріміз үшін ерекше маңызды интеллектуалдық оқиға болмақ. Бұл кездесу қазіргі әлемдегі әдебиеттің рөлін терең түсінуге жаңа серпін береді деп сенемін. Сондай-ақ сіздің Сарымсақ жыры және Қалыңыз қалай Қолтын Ағай кітаптарыңызбен танысу үшін біз үшін үлкен қуаныш. Бұл туындылар оқырманға автордың көркемдік әлемін, философиялық ойлау жүйесін, бейнелеу шеберлігін және өзіндік қолтаңбасын терең сезінуге мүмкіндік береді. Құрметті Моян мырза, сіздің Қазақ ұлттық университетіне сапарыңыз Қазақстан мен Қытай арасындағы мәдени, ғылыми және білім беру байланыстарын нығайтуға қосылған маңызды үлес деп білеміз. Бүгінгі кездесу жаңа гуманитарлық бастамаларға, бірлескен жобаларға және шығармашылық байланыстарға жол ашады деп сенемін. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті атынан сізге шынайы алғысымызды білдіреміз. Сізге зор денсаулық, шығармашылық шабыт және жаңа биік жетістіктер тілейміз. Құрметті қауым, қадірлі қонақтар, бүгінгі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ғылыми кеңесінің шешімімен қазіргі шарамызда Моян мырзаға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің құрметті профессор атағын беруге рұқсат етіңіздер. Сондай ғылыми кеңестің шешімімен
Акбар Мажит мырзаға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің құрметті профессор атағы беріледі. Сен өзің басына лайықтап жасау. Рахмет, Бақытжан Бауыржанұлы. Сізге көп рахмет. Мына 3 жылдан бері Қазақстан Жазушылар одағы Мәдениет және ақпарат министрлігімен стратегиялық әріптес аясында жас жазушылардың шеберлік мектебін өткізіп жатыр. Бүгін сол шеберлік мектебіне қатысатын 20 бала, 20 біздің жас таланттарымыз осы жерде қатысып отыр. Сол 20 балаға арнап, сол 20 балаға арнау арқылы сіздерге арнап әрине моян сөз сөйлейді. Мына Нобель сыйлығы 1905 жылдан бері беріле бастады. Сол сыйлық берілгеннен кейін сыйлықты алған адам сол академияның алдында тұрып лекция оқиды. Мен соның біразын оқыған адам, бірақ бірде-бір Нобель сыйлығын алған адам өзінің анасы туралы айтпаған. Моян өзінің анасы туралы керемет айтады сол лекциясында. Шешесі бұған мынандай сөз айтады екен кішкентайында. Өйткені Моян көп сөйлейтін адам болған екен жасында, бала кезінде. Соған үндеме дейді екен, сөйлеме дейді екен. Мына Моян деген біздің қадірлі жазушымыз сол шешесінің үндеме, сөйлеме деген сөзін өзінің псевдонимі қылып алыпты. Соны Моян деген сөз, үндеме деген сөз. Қазір қадірлі Моянды сіздерге жан-жақты таныстыру үшін Акбар Мажитке сөз береміз. Әбеке мына жаққа шығып сөйлеңіз. Уақыттар екенін білесіз, 5 минутқа сыйыңыз. Сәлеметсіздер. Осындай қуанышты күні сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын. Жаңа Моян мырзамен бірге Әл-Фараби институтының құрметті профессорлық құрметіне ие болдым. Енді осы рет Моян мырза екеуміз Қазақстанға келгендегі негізгі мақсат былтыр 12 айда мына біздің жазушылар қоғамымыздың төрағамыз Мереке бір делегацияны бастап Бейжіңге барған. Бейжіңге барып, осы Моянмен кезігіп, өз аузыменен Қазақстанға келсеңіз деп шақырылған. Сол шақырудың Моян сол жерін қабылдады. Содан бүгін сәті келіп, аяғы Қазақстан топырағына тиіп отыр. Алматы қаласына бірінші рет келіп отыр. Бұдан бұрын осы Мереке төраға бар, бәріміз Ыстықкөл форумына қатыстық. Ол Шыңғыс Айтамұлы ұсынысыменен болған екен. 40 жылдан бұрын бір рет ашылды екен. Биыл рәсми бір рет ашылды. 15 елден жазушылар келді. Сол форум бітіп, Моян екеуміз осы Қазақстан жазушылар қоғамының қонағы болып келіп отырмыз. Бүгін енді Әл-Фараби университеті осы
ең жоғары мектепте сіздермен көріскеніме қуаныштамын. Барларыңызға мықты денсаулық, зор байлық тілеймін. Оқымысты болыңыздар, табысты болыңыздар. Рахмет сіздерге. Акбар мырза, сізге де көп рахмет. Енді негізгі лекциямызға көшеміз. Моян мырзаға 45 минут уақыт береміз. 45 минутта өзінің әдебиет туралы, заман туралы, Қытайдың тағдыры туралы жақсы әңгіме айтады ғой деп ойлаймыз. Моян мырза, сізді ортаға шақырамыз. 请演讲45分钟。那边。站45分钟。过去话。我随便说，同传是吧？说就行啊。尊敬的图伊曼巴耶夫詹赛特校长，尊敬的米利尔主席，老师们、同学们，我是来自中国的莫言，能够站在我们哈萨克这所著名的大学的讲台上，跟大家分享一下我的一些创作的和文学方面的一些体会，我感觉到非常的荣幸。去年12月份米利尔主席带着作家协会的几个先生，去北京专程拜访我，希望我能来参加我们哈萨克的一些跟文学相关的活动，我非常愉快地答应了。哈萨克尽管距离中国并不太遥远，但是我还是没有想到过，就是说这个尽快的来到这个地方，总觉得这个国家离得很近，随时都可以来，所以拖到现在才来，我觉得真是很遗憾。昨天我们还在吉尔吉斯斯坦的梅塞湖畔，我们途中还去参观了碎叶城附近的，据说是中国的伟大诗人李白出生的地方一路的感受也很多。今天就站在了我们这个大学的讲堂上，尤其刚才看了我们的校史馆，看了我们学校培养出的像天上的星星一样灿烂的这么多的杰出人士，我也非常的感动所以能跟我们这所大学有了这么密切的联系，这是我个人的荣幸。尤其是当我看到有2000多个中国的学生在这里学习的时候，那我更觉得感觉哈萨克斯坦跟中国的在文化上、在经济上、在各个方面都有切不断的联系。我们是密切的邻邦，我们是亲戚，是吧？我们是最真诚的朋友。坦率地说，我自从2012年获得了诺贝尔文学奖之后，我的创作还是遇到了一些困难。大家也都知道，有一个所谓的诺贝尔魔咒，就是一个人一旦获得了诺贝尔文学奖之后，他们希望我翻译，听筒不够所以你就讲你的，我翻译我的。好，我就直接说了我们这个有同声传译，谢谢大家你说你的。有一个这个所谓的诺贝尔文学奖的魔咒，就是说一个作家一旦获得了这个荣誉之后，他的创作也就终止了。我个人觉得这个现象确实是存在的，因为很多获奖的作家获奖的时候年龄已经很大，有的都80多岁了，是吧？他们的身体、他们的创作本来已经衰退了，那么获奖之后剩下的时间也不太多了，所以ол кездегі Нобель сыйлағаннан кейін оның қайтадан тел шығыстырған еңбектің шыңдауға қайрат қамаған
votre camarade. 但是我获奖的时候只有57岁。 Men 27 жасымда болсам. 这在这个诺贝尔文学奖的获奖的队伍当中还算是比较年轻的。Nobel сыйлығын жазушылардың ішінде мен жаста есептелетінмін. 但是获奖之后，我确实也感觉到了这个所谓的魔咒的存在。 Мен сыйлық алған кейін менде осындай ырықсыздық бар екенін байқадым өзімде. 获奖之前，我在中国确实也有了一定的名声，但是获奖之后，这名声就大大的增加了。 сыйлық алудан бұрын мен Қытайда әдебиет дамытым бар еді, ықпалы. Сыйлық алғаннан кейін бұндай ықпалы тіпті күшейді, дамытым жер жағандай болды. 中国是一个那么庞大、如此庞大的国家，有那么多的大学，那么多的那么多的部门，大家都希望我能去给他们做演讲，出版社也都希望我能给他们去签名售书，Университеттер көп, бәрі де мені шақырады, келіп лекция сөйлеп берсеңіз дейді. Осы баспада көп, баспалардың бәрі мені іздейді, бізге төл шығармалар берсеңіз, шығармалар берсеңіз. 所以社会各界都充满了对我的希望，这给我造成了很大的压力，尤其是确实是压缩了、占用了我很多的创作时间。 салмақ болды. Бұл әлеуметтік қимылға қатысқанда талай уақытымды алып кетті. Жазушылықпен шұғылданатын уақытым талай осы әлеуметтік істермен кетті. 问题的另一方面就是说，我作为一个诺贝尔文学奖的获得者，我在获奖之后写出什么样的作品，可能是广大读者最为关注的一个问题。 маған болған өте Нобель сыйлығы алғаннан кейін және қандай жаңа еңбек береді екен, және қандай жаңа шығарма жазады екен деп осындай маған үміттенеді. 我如果写得不好的话，肯定会受到猛烈的批评。 менің жазғаным әдебиетті оқысам, ана сын деген өзі жауады ғой маған бағасы. 那么怎么样才能写好呢？怎样才能超越自己获奖之前的作品呢？这确实是摆在我面前的一个严峻的问题。 ал енді Нобель сыйлығы алғаннан кейін менің жазған шығармаларым қайтып Нобель сыйлығы алғаннан бұрынғы сәуеден арту керек бұл мен үшін үлкен бір басым. 当时我的老师在北京师范大学的童庆颖教授就跟我谈话。 他说：“我提醒你2点。” 베이징 мына педагогика институтының Тongqing деген профессор маған ұстаз кетеді. ол кісі сыйлық алғаннан кейін маған 2 ұсыныс қойды. 第一点就是，像你们这个年龄的作家，都是在中国的文化大革命期间成长起来的，你们的这个基础教育严重的不够。 你们对中国的传统文化的学习也有很多的欠缺。 Sen қатарда бір түпкен жазушылар бәрі Қытайдағы мәдениет төңкеріс аралығында жетіліп өскен. Сондықтан сендердің негізгі мына тәрбие тәлім алуларың жеткісіз. Қытай мәдениет дәстүрі, әдебиет дәстүрінен жұртасыңдар, соған сендер осыны толықтауларың керек деді. 因此，我希望你尽快的利用拿出点时间来补一补课，学学中国的古典的文学。 сондықтан сен уақыт шығарып Қытайдың классик әдебиетін жақсырақ толықтасаң болады осы сабақты деп айтты. 第二点就是说，你们尽管阅读了一些翻译成中文的外国小说，但是你们缺乏一种 感同身受的这样一种这个阅读的体会。 Сендер шетел әдебиетін аударма арқылы оқып жүргендеріңнен ол жөніндегі түсініктерің жеткісіз. 因此，我的老师也希望我能够尽快的更多的走出去，是吧？到世界各国的这些文学巨匠的故乡
去感受一下他们创作的环境。сондықтан менің ұстазым маған осы талаптарды қойған соң 8 жастағы жағдайымды жақсылауды 我很认真地听了我们老师的意见，所以用了很多的时间来学习中国的传统的格律诗词。 сондықтан мен ұстазымның осы пәнін алып Қытайдың классик өлең ұйқастарын жақсы үйрендім 并且开始学习中国的书法。 сондай-ақ мына Қытайдағы мына маубинмен жазатын әсем жазу书法 каллиграфиялық жазбаны пысықтадым 我跟我的朋友还合办了一个公众号，诗词书法的公众号，叫做“2块砖墨训”。досымменен бірлесіп бір мына немен аштық дейді сайт. бұл сайтта осы Қытай классик өлеңінен бағанағы жазу осыны дәріптеу. 这个公众号创办以来，已经发表了将近300期，每期的浏览量都超过10万。бұл сайтты ашқаннан бері 300 сандай болды жариялықтарымыз. әр ретте мына оқырмандар 100 мыңнан асады. 在这个公众号主要是内容就是我学习古典诗词，自己学习写的这种诗和词，以及我在世界各地旅游的观感、拍摄的照片、视频，然后诗词都用毛笔书写出来。 негізінен өзім жазған өлеңдерім сосын дүнияның әр жерінде саяхатта жүргенде сол жерде көргендерім сол фото сол жазған жазбалар осының бәрін беріп отырамын. 通过这样的学习和实践，我感觉到我跟中国的古典文学之间那道墙壁已经基本拆掉了。 осы үйрену барысында осы барыста Қытай классик әдебиетіменен арасындағы тоспа негізінен ашылды. 所以我觉得我现在可以更好地理解李白、杜甫、屈原，什么以及曹雪芹、蒲松龄这些中国文学史上的非常伟大的人物。 осы барыста Қытай әдебиет тарихындағы Ли Бай, Дуфу, Cao Xueqin, Pu Songling деген осы сияқты классик ақын мен жазушылардың шығармасымен тіпті де жақсылай таныстым. 我现在在读这个古典诗词，在读这个文言小说中国的文言小说，那感觉到跟以前读感受是很不一样的。 Әзір Қытайдың классик өлеңдерін сол классик тілінде жазылған ескі Қытай тіліндегі шығармаларды оқығанда әсерім бөлек. 第二点就是我确实是走。 жұртына барған. 那么在参观莎士比亚的故乡的过程当中，我也暗暗地发誓，要完成一个从小说家到剧作家的转变。 ал Шекспирдің жұртына барғанда мен өз ішіме серт бердім, мен бір прозашылдан драматургқа айлануым керек екен. 所以我在这个戏剧创作方面也进行了实践。 сондықтан мен де драматургық шығарма жазып шықтым. 我这个前年写出了一个话剧剧本，叫做《鳄鱼》。 алдыңғы жылы мен Акула деген бір пьесаны жазып шықтым. 这个话剧已经在中国各城市连续巡演了3年，累计演出了已经100多场，受到了热烈的欢迎。 бұл пьесам Қытайда
bir yüzünce maydan koyuldu, şundan beri көрермендердің қызу қарсы алуына ие болды. 我想在这个戏剧创作方面寻找一定的突破啊，然后使我应该更加丰富啊，不仅仅能写小说，也可以是一个很好的剧作家。сондықтан мен осы пьеса мына творчестволық ізденісім әзір көрініп жатыр. Сонда мен тек қана прозашы емес, пьеса жазушысына болып шығуым керек. өзіме қойған талап. 当然，在小说创作方面，我也没有放弃。我2017年出版了一部中短篇小说集《晚熟的人》。 мен прозашылықта қойып кеткен жоқ. 2017 жылы менің бір жаңа жинағым шықты. Жай жетілген адам. Сіздер қалай отырсыз? Бешет дедіңдер. 现在这个小说集已经发行260多万册。 бұл жинағым 2.600.000 нұсқадан артық тиражға ие болды. 这在中国当代的中短篇小说集里面的发行量应该是首屈一指的，最多的。 қазір қытайдағы осындай әңгіме жинағының таралу тиражысы осы менікі ең бірінші болды. 2.600.000 нұсқадан артық. 当然，我还有这个创作长篇小说的计划和野心。 әрине роман жазу жоспарым да бар. бұл өзі ержүректі ниетім бар. қайтара роман жазу. 我想一个作家在获诺奖之后，应该拿出一部沉甸甸的书来，像 сыйлығын алғаннан кейін салмақты шығарманы алып шығуым керек. 否则这样对不起期待我的写作的广大的读者。 әйтпесе маған осы армандап жүрген оқырмандарға оларға разылық бере алмайды. 那么写这个长篇小说的素材，我想在我胸中，在我头脑中已经存在了40年。 бұл роман іс жүзінде менің көкейімде 40 неше жыл болды. ойланып жүргенім. 从80年代，上世纪80年代的时候，我就开始在笔记本上记录有关这个小说的一些灵感、一些细节。 80 жылдардан бері осы роман жөніндегі әсерімді хатерлеп жүрдім. 现在有关这部小说的素材搜集了一大摞，笔记也记了好几本。 ал бұл романға қатысты детальдарды өзі осында қалың хатерлеп болды. 那么就是说，写什么的问题是基本解决了，素材都有了，剩下的就是怎样写的问题。 не жазу жөніндегі мәселе шешілді, детальдардың бәрі даяр. енді қалай жазу керек? осыны шешу. 我不想按照这种传统的方式来按部就班地完成这个长篇小说。 мен елге қанық дәстүрменен жазып шығуға оған көңіл тартпайды. 而希望能够用一种形式上有创新的方式来完成这部小说。 осы форма жағынан бір жаңалық жарату керек. 所以我就觉得今年应该到世界各地去旅游，去参观文学巨匠们的故乡。 сондықтан биылдан бастап мен дүниенің жер-жеріне барып бұрынғы классик ұлы жазушылардың жұртына барып солардың жұртын көріп экскурсияға. 用这样的方式来获取革新小说写法的灵感。 осы жолда осы прозашылықта бір жаңалық жаратуға бір әсер алып жүр. 今年的4月份，我去了西班牙塞万提斯的那个小镇。 биыл 4 айда испанияға бардым, Сервантестің жұртына бардым. 当然，我们大家都知道塞万提斯的伟大的《堂吉诃德》是我们现代小说的最著名的一部作品。
әрине бәрілеріңізге қанық саясатистің Дон Кихот деген бұл романы осы заманғы әдебиеттің тегі болып шығады. 但是作为一个中国人读这样欧洲的骑士传统小说，确实感觉到还是有很多的隔膜。 ал енді Қытай оқырмандар үшін бұндай романды оқығанда бір әлгі жаттық бар аралар түсіру үшін. 所以我在这个塞万提斯的小镇上漫步，在他的故居里边参观，看他的手稿，看他那个时代的一些物品，心里边也在不断的跟我读过的《堂吉诃德》这部小说进行对照。 мен сол саясатистің қалашығын аралап, оның музейін көріп, оның қолжазбаларын көріп, содан ойландым, осы қандай жасау. 那在这里我得到的感受是，一部伟大的文学作品必定是植根于产生这个作品的那个时代。 менің алған әсерім ұлы шығарма сол жазушының өз дәуірін толық көрсету. 与那个时代的所有的社会问题息息相关。 сол дәуірдегі әлеуметтік мәселелердің бәріне қатысты. 而且要对那个时代的文学传统进行对抗。 сондай-ақ сол замандағы әдебиет дәстүріне қарсы болу керек, қарсы шығатын батылдық болу керек. 所以，堂吉诃德如果不是对当时欧洲的传统的骑士小说的对抗，他的伟大也显示不出来。 Agar Don Кихот сол кездегі Еуропадағы сол прозашылықтың дәстүріне қарама-қарсы келмесе, оның ұзындығы да көрінбес еді. 所以堂吉诃德的出版就意味着传统的骑士小说的终结和新小说的现代小说的开始。 ал енді Don Кихоттың бұл шығармасы Еуропадағы классик әдебиеттің ең соңғы түйіні болып, бұның бір жаңалық жаратқаны. 5月份我去了南美洲，先去了阿根廷。 5-ші айда мен оңтүстік Латын Америкаға, Аргентинаға бардым. 参观了博尔赫斯的故居，拜访了研究博尔赫斯的专家。 Борхоздың жұрттан барып, Борхозды зерттейтін зерттеушілермен әңгімелестім. 当然也游览了博尔赫斯笔下的布宜诺斯艾利斯的街区社区。 Борхоздың жазып кеткен шығармаларының ішіндегі сол жердегі өмірді бейнелеген қоғам жағдайын барып көзім өшеді. 所以，当进行了这样一些参观和学习之后，我回头再来读博尔赫斯，感觉到理解起来就容易多了。 осындай оның жұртына барып, экскурсиялап, елмен жұртпен әңгімелесіп, түсініскеннен кейін қайтып келіп, қайтадан оның шығармасын оқысам, әсері бөлек. 博尔赫斯是跟这个堂吉诃德的写法，就是跟塞万提斯的写法是完全不一样的。ал Борхоздың жазба стилі Сервантеспенен мүлде бөлек. 塞万提斯写的是世俗生活， Сервантестің жазғаны қарапайым қауымның өмірі. 批判的是所谓的骑士精神。 сол кездегі жауынгершіл рухты сынаған. 而博尔赫斯写的是知识分子的内心世界。 ал Борхоздың жазғаны зиялы қауымның ішкі дүниесі. 他批评的也是一种社会学方面的一些通俗的一些浅薄的看法。 оның үстіне мына әлеуметтік жағдайдағы кейбір ұнамсыздық
他的小说写法有革命性的这种技巧。他真的实践了海明威所说的冰山理论，就是说，一部好的小说写出来的部分应该像海上的冰山一样，读者只能看到飘在水面上的那一部分，而水下那一个更大的部分没有写，需要读者的想象力去补充。海明威дің өз кезіндегі мұз тау назариясын айтып отыр. Ана деңіздегі мұз таудың қарапайым оқырманға көрінгені ана деңіз бетіндегі мұз кәне. Енді оның деңіздің астындағы қаншалық тереңде мұз бар екенін оны оқырманның өз қабілетіне қарай түсініп табу керек. 在阿根廷，我同时也去看了另外一个著名作家科塔琴尔的一些生活过的地方。他也是拉丁美洲魔幻现实主义的代表人物之一。ол да мына Латын Американың魔幻现实主义не деп отырмын. Сиқырлы реализм әдебиетінің үлгісі. 后来我又去了英国牛津，是吧？在牛津大学看了一些这个牛津大学毕业的诗人，像他们的一些留下的遗迹。앙글리아가 봤더니 앙글리아는 런던다 오세도 자주 아픈다고 자다이면 단스tum. 6月份我完成了我这个一生当中的最大的一个心愿，就是去了俄罗斯，参拜了肖洛霍夫的故乡。алтыншы айда мен осы өмірімдегі ең үлкен арманымды өтедім. Шолоховтың жұрты Дон дариясына сол өңірді көріп келдім. 我的主要目的当然是去这个参观肖洛霍夫的故乡，但是同时呢，也去在彼得堡顺便领取了托尔斯泰庄园奖。сонымен бірге мына петербургқа барып толстой сыйлығын алып қайттым. 托尔斯泰庄园奖是俄罗斯这个比较大的一个奖项啊，它是以这个托尔斯泰的那个旧居那个庄园命名的。中国作家前年好像是余华获过这个奖项，我是去年获得的。толстой сыйлығы енді Россиядағы үлкен сыйлықтардың бірі екен. Сол толстойдың өз кезіндегі ана өзінің ана тұрған солай орысша мен жақсы білмеймін. бұдан бұрын Юха деген жазушы алған дейді 2 жылдың алдында. Моян Қытайдан екінші рет осы сыйлыққа ие болған жазушы. 我获奖的作品是《檀香刑》，翻成俄文的《檀香刑》。檀香刑ne деп отырды? немене?托尔斯泰的纵村，亲手给我颁了奖。我感觉到从他的纵村手里接过这个奖杯的时候，仿佛感受到了托尔斯泰的那样一种温暖和博大。толстойдың шөбересі маған сыйлығын берді дейді. толстойдың шөбересінің қолынан осы сыйлықты тағанда маған бір түрлі жылылық сезімді. 后来我还在这个彼得堡观看了根据我的小说《生死疲劳》改编成的话剧。 Ondan sonra Peterburg'da менің Рубаным осы жерде тұр ғой, шыңғыс пилот дейді қазақша. Өлім не?
осы романды олар сахнаға түсірді пьесаны. Оны көрдім дейді бұл жерде. 并且在著名的亚历山大罗国家他那个大剧院里面做了当年托尔斯泰这个托斯托耶夫斯基经常坐那个座位。 Son o yerdeki ana атақты театр Канада өз кезінде Толстоевский отырып сахнаға шығарманы көретін орындықтарға отырып қайттым дейді. 后来当然也是去参观了托尔斯泰的故居，托斯托耶夫斯基的故居。 кейін Толстоевскийдің да бұрын тұрған үйіне бардым. 看了他写作卡拉马多夫兄弟的时候使用的那个书桌。Karamazov ағайынды Karamazov осы шығарманы жазған сол үстелін сипап қайттым. 由此也联想到了他这部真正可以是称之伟大作品的里面的很多的令人难忘的细节描写。 бұның ішінде ұлы шығарманың ішінде ұмытқысыз детальдарды қалай шыққанын сол жерде сезініп қайттым. 然后我们就到了这个肖洛霍夫的故乡罗斯托夫。 осыған Шолоховтың жұртына келдім Ростовқа. 这个《敬军的顿河》这部小说，我是读了好几遍。 тынықдың романын мен бірнеше рет оқып шыққам. 这部小说也影响了中国好几代作家，起码3代作家。 бұл романда Қытайда кем дегенде 3 ұрпақ жазушыларға терең ықпал бар. 这书中的许多著名的细节描写，我们每个作家都像如数家珍一样。 ал бұл роман ішіндегі өзі атақты детальдарды Қытай жазушылары бір сұрақ қоя салайыншы, бір сұрақ. қойыңыз. 他说我插一句，提个问题。 Романдардың барлығын оқыдық, бізге қатты ұнайды. Бірақ енді қазір бізге лекция ғой, өзінің романдарын талдап берсінші, естелікті енді ол не керегі бар? Айтыңызшы. 他说请不要介意这些作品我们都熟读我们想听到的是您自己的创作经验，您自己怎么写您自己的作品。 我之所以提到这些作品和去参观这些作家的旧居，就是在讲述我怎么样在构思我即将写的一部新的小说。 менің айтпақшы болғаным осы жазушылардың шығармасын көріп ана жұртын экскурсиялағанда менің бұдан кейінгі шығармамды қалай жазу жөнінде ойланып жүрмін. 我想这个，那当然我还要再谈一谈，我们参观了艾特马托夫的故居，也想到了艾特马托夫的一系列的小说。 ал әрине мен жаңа айтпақшы болғаным Чыңгыз Айтматовтың ана жұртына барып көргеннен кейін маған да бір ойлар туылды. 这些优秀伟大作家的他们的作品的一个共同点，就是里边有特别精彩的细节描写。 ал бұл жазушылардың бәрінің ерекшелігі бір жерден шығады. бұлардың шығармасының ішіндегі детальдар ерекше. 艾特马托夫的最有名的小说《白轮船》里边那头长角母鹿是被讲述这个故事的他这个小男孩的外祖父枪杀的。 ал Айтматовтың Ақ кеме деген романында әлгі бұлы ананы соның нағашы атасы атып өлтіреді. 这才促成了这个小男孩的跳河自杀。 осы себептен кішкене бала суға секіріп суға кетеді. 那这个情节一般来说是不合理的，因为这个老人对这个长角母鹿像神一样的崇拜的，但是反而是他亲手把这个鹿杀死。 ал енді бұл жағдай мына өзі бір ырысыздық
өйткені Бухария өзі бұл ананы сондай пір көретін. Ал енді өз қолымен бұл ананы атып өлтірді.所以我想，我即将写的小说里面也应该设置这样的看起来是不合理的，但是实际上是非常合理的细节。Ал енді менің бұдан кейінгі романдарымда осындай қарамақта қисын келмейтін, бірақ ойласаң әбден сәті солай болатын осындай детальдарды қолданбақшымын. 前天晚上在这个吉尔吉斯斯坦这个伊塞湖畔伊塞克湖的湖畔，中国的著名的老作家王蒙先生还跟俄罗斯的一个先生讲到了《静静的顿河》里面一个特别有名的细节，就是当阿克西尼亚被打死以后，格里高利跌倒在地，然后他站起来看到了天上一轮黑色的太阳。 алдын күні Ыстықкөл бойында Қытайдың үлкен жазушысы Вамын Россиян бір жазушысымен отырып әңгімелескенде бұлар осы Танатоның ішіндегі бір детальды ауызғанды. Акшиния ішіндегі өлгеннен кейін ана Григорий тұрып аспанға қараса аспандағы күн қара көрінеді. 总之，一部小说几十万字，甚至上百万字，但真正精彩的这样的让人读后难以忘却的细节描写并不太多。 Ал енді осы прозашылықта миллиондаған әріппен жазылған шығарманың ішінде оқырманның есінен кетпейтін детальдар өте аз кездеседі. 所以，精心设计这样的情节是我今后创作当中的要遵循的一个原则。 Ал енді менің бұдан кейінгі теміржылыстық жолымда осындай детальдарды жазып шығу мен үшін борышы. 当然，长篇小说的结构问题，是吧？长篇小说的时代性的问题、人民性的问题都不能忽略。 Ал романның оның дәуір ерекшелігі, халықшылдығы, сондай ерекшелігі әрине онда сәл қарауға келмейді, бос қарауға келмейді. 我想，如果让我来解释我的自己的小说，那就时间太不够用了。就希望各位先生有什么问题可以提问我，我这样回答的可以更加直接一点，是吧？ Ал енді мен өзімнің романдарымды ауызға алып сөйлеп отырсам уақыт жетпейді. Енді осы өздеріңіз қалай сұрақ қоясыз, сол сұраққа қарай мен жауап беремін. 这个是完全正确的。қойыңыз. Сұраққа көшейік. Бұл кісіден мен сұрайын дегенім, бұл кісінің романдарын әртүрлі біз талдаймыз ғой. Неше түрлі измдерді танады. Бірақ ол кісі айтады, менің романдарымның бәрі реализм деп айтады. Сонымен бір нәрсенің арасын бізге ашып берсінші. Шыңғыс Айтматовты біз керемет жазушы деп есептейміз ғой. Бірақ бағанағы бұғананы ату, соның барлығы соцреализм негізінде бір идеяландырылып жіберілген нәрселер ғой. Ал енді бұл кісінің бәрі сондай дүниелердің бір сарказмға айналдырып, неше түрлі бір жолдармен жазады, бір бағанағы сиқырлы реализмнің неше түрлі нәрселерін пайдаланады. Осыны ашып берсінші, бізге ашып өзінің романдарын айтып берші, біз үйренгіміз келеді. 当然，我们这个非常希望你来揭开你的创作之秘。你比如说刚才你说到的琴吉斯·艾特马托夫，他的这个比如说这个母鹿被枪杀，这是当时社会主义时代的一个隐喻。那么我们读你的作品的时候，你用魔幻现实主义有这个强烈的魔幻现实主义色彩，但是您自己解释为您作品是完全现实主义，但是我们读出了魔幻现实主义的感觉。那么这个你
应该如何解释？我们想向你学习您的创作经验。这个关于魔幻现实主义的这个问题，哥伦比亚的马尔克斯曾经说过，他笔下写的都是现实。бұл цифрды реализм жөнінде Гарсия Маркс өз кезінде айтқан, менің шығармаларымды әртүрлі түсіндіреді екен, бірақ менің жазғаным бәрі реалдық дейді. 也就是说，对现实的理解是不一样的。对现 реалдықты түсіну әртүрлі. 我们这些外边的读者读他笔下的哥伦比亚的生活，我们感觉到他笔下极其夸张。但是他认为这一切都是在拉丁美洲真实存在的。біз оның романын оқығанда колумбияның қоғамдық әлеуметтік жағдайын ғажайыптанамыз. бірақ Маркс өзі айтады, Гарсия Маркс, осы біздің колумбияның нақты реал болған жағдайы, өмір осылай. 诺贝尔奖委员会给我颁奖的这个颁奖词说我是梦幻现实主义。 мына Нобель сыйлығын маған бергенде, олардың маған берген бағасы мені фантазиялық реализм деп айтты дейді. 是把梦境、现实结合在一起的。 түс пен өңді жалғастырып жазылған шығарма деп айтты. 我同意他们的看法。我认为一个好的小说里边必定会有梦境。 мен олардың осы айтқанына қосыламын. өйткені бір жақсы шығарманың ішінде түс көргендей болмаса қалай шығарма болады? 我的重名作《透明的红萝卜》里边就是一个孩子的梦境作为基础构成的。 менің ананы қызыл сәбіз деп аталған не деп атады? қызыл сәбіз шығармада бір баланың осындай түс арқылы бейнеленген. 现在有一些这个学者也在把我这部小说《透明的红萝卜》与艾特马托夫的《白鸾船》进行比较，认为这两部小说是很相似的。 мен осы қызыл сәбіз деген әңгімемді Шыңғыс Айтматовтың Ақ кеме деген шығармасымен салыстырып зерттеп жатыр. 我承认这部小说里面的很多的情节跟这个《白鸾船》确实可以比较，但是我在写这个小说的时候没有读《白鸾船》，我是后来才读的。 мен шындығын айтайын, менің осы шығарманың ішіндегі кейбір әңгімелер ерекшелігі Ақ кемемен ұқсайтын жерлер бар, бірақ және бір шындықты айтайын, мен осы шығарманы жазғанда Ақ кемені оқып көрмеген едім. 这也说明了在这个世界文学当中确实存在着这样一种现象，不同语种的不同国家的作家写的作品有一种相同性。 ал бұл жерде менің сезгенім дүние бойынша әр елдің жазушылары кейбір шығарманы жазғанда ұқсастығы мына табылып тұрады. 总而言之，我想一个作家的写作是跟他的